Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Мен Жалашева Гүлнар Көптілеуна, Ақтөбе қаласы, Мария Құрманғалиев атындағы номер 32-ші мектеп гимназияның химия пәні мұғалімімін. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз 10-ші класс гипстің еркін энергиясы. Сабақтың мақсаты гипстің бос энергия өзгерісін түсіндіру және анықтамалық деректер арқылы есептеу. Термодинамикалық мәндер бойынша реакцияның өздігінен жүру бағытын болжау. Гипстің еркін энергиясы. Бұл максималь жұмысты орындау үшін қолданылатын жүйенің жалпы энергиясының бір бөлігі. Гипстің еркін энергиясы жүйенің энтальпиясы және энтропиясы мен байланысы мына теңдеумен өрнектелінеді. Дельта G тең болады H азайтылған температура көбейтілген S. Бұл шаманың абсолютті мәнін өлшеу мүмкін емес. Сондықтан белгілі бір процестің жүруінің функциялық өзгерісін пайдаланады. Дельта G тең болады дельта H азайтылған T көбейтілген дельта S. Гипстің еркін энергиясы килоджоуль-моль және килоджоульмен өлшенеді. Жай заттар үшін гипстің энергиясы 0-ге тең деп саналады. Гипс энергиясының өзгерісін дельта G таңбасымен белгілейді және оны қысым тұрақты болғандағы шамамен таңбасы тұрғысынан жүйенің термодинамикалық тұрақтылығын анықтайды. Жалпы, не себепті реакция жүреді деген сұраққа термодинамика жауап берсе, химиялық реакция қалай жүреді дегенге кинетика жауап береді. Химиялық термодинамика нені қарастырады? Химиялық процесс мүмкін бе? Химиялық процестің шарттары қандай? Балансқа қол жеткізуге бола ма? Уақытқа қарамастан. Осы сұрақтарға термодинамика жауап береді. Химиялық термодинамиканың негізгі ұғымдарына термодинамикалық параметрлер, термодинамикалық функциялар және термодинамикалық үрдістер жатады. Термодинамикалық параметрлер бұларға қысым, масса, температура, көлем жататын болса, термодинамикалық функцияларға бұл ішкі энергия, энтальпия, энтропия және гипс энергиясы жатады. Ал термодинамикалық үрдістерге изотермиялық, яғни тұрақты температура, изохоралық, бұл тұрақты көлем және изобаралық қысым тұрақты болғандағы үдерістер қарастырылады. Гипс энергиясы энтропиялық және энтальпиялық мәндерді ескеріп, химиялық реакцияның бағытын көрсететін күй теңдеуі. Энтропия – бұл жүйенің ретсіздігін сипаттайтын термодинамикалық функция. Яғни дельта G тең болады реакцияның энтальпиясына азайтылады температура мен энтропияның көбейтінісінен. Химиялық реакциялардың бағыты бұл энтальпиялық және энтропия болып бөлінсе, энтальпия бұл энергия бөлу арқылы қосылыстар түзілуге ұмтылса, ал энтропия бұл ретсіздікке ұмтылу. Бұны мына реакция теңдеулерінен көруге болады. Гипстің энергиясының өзгерісі, яғни химиялық реакцияның жылу эффектісі, реакция нәтижесінде түзілген заттардың жылу эффектілерінің қосындысынан реакцияға түскен бастапқы заттардың жылу эффектілерінің қосындысын алып тастағанға тең. Мына жоғарыда көріп тұрған реакция формула бойынша есептер жүргізуге болады. Гипстің энергиясы, яғни химиялық реакцияның бағыты бойынша, егер де гипс энергиясы 0-ден кіші болатын болса, реакция өз бетімен жүреді. Гипс энергиясы 0-ден жоғары болатын болса, реакция өз бетімен жүрмейді. Ал гипстің энергиясы 0-ге тең болса,
жүйеде тепе-теңдік орнайды. Енді осы жоғарда аталған формулаларды ескере отырып, мына есепті шығарайық. Есептің берілгені кестедегі берілген мәліметтерге сүйеніп, 298 Кельвин температурадағы этанолдың жану реакциясы үшін гипс энергиясын анықтаңыздар. Сіздерге реакция теңдеуі берілген. C2H5OH этанол оттегіде жанған кезде реакцияның нәтижесінде көмірқышқыл газы және 3 молекула су түзіледі. Стандартты жағдайдағы этанолдың, оттектің, су буының, көмірқышқыл газының энтальпиялық және энтропиялық мәндері көрсетілген. Осы мәндерді пайдалана отырып, біздер реакцияның энтальпиясын, яғни дельта H, реакцияның энтропиясын, дельта S, және гипс энергиясын, дельта G-ді анықтаймыз. Энтальпияны анықтау үшін реакция өнімінен реагенттердің қосындысының айырмасын азайтамыз. Мәндерді көріп отырғандай, реакция теңдеуі бойынша көмірқышқылының мәні, стандартты мәні минус 394-ке тең, судың мәні минус 242-ке тең, оттектің мәні 0-ге, яғни жай заттардың энтальпиясы 0-ге тең болады, және этанолдың энтальпиясы минус 277-ге тең. Осы мәндерді орындарына қойып, есептеген кезде бізде реакцияның энтальпиясы терс мәнге тең, яғни минус 1237 килоджоуль. Тап осылай етіп, энтропияны есептейміз. Бұнда да есептеу мәні тап солай, яғни өнімнің энтропияларының қосындысынан реагенттің энтропияларының қосындысының мәнін азайтамыз. Осы мәндерді есептей келе энтропиямыз 219,3 килоджоульге тең болады. Осы мәндерді пайдалана отырып, шыққан мәнді пайдалана отырып, біздер гипс энергиясын есептейміз. Яғни, дельта H азайтылған T көбейтілген дельта S формуласына қоятын болсақ, дельта H-ымыз минус 1237 килоджоульге тең, температура абсолютті 293 Кельвин көбейтілген 0,10,2193 килоджоуль мәні минус 1302,135 килоджоульге тең болады екен. Сөйтіп біздер барлық энтальпия, энтропия мәндерін пайдалана отырып, гипстің еркін энергиясын есептеп шығардық. Осы жаңа жоғарда аталған үлгі бойынша, оқушылар, сіздер мына есепті шығарасыздар. Яғни төменде берілген мәліметтерге сүйеніп, гипс энергиясын есептеп, реакцияның 1000 және 3000 Кельвин температурада өздігінен жүру мүмкіндіктерін анықтаңыздар дейді. Мәндері берілген, осы мәндерді пайдалана отырып, гипстің еркін энергиясын есептеңіз. Үйге тапсырма. Параграф 32, параграф 33, номері 1-ші, 2-ші есептер, 137-ші бет. Сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.